Саламатсыздар ма, балалар? Бүгін біз сіздермен Қазақстан халқының әлеуметтік-экономикалық жағдайы қалай өзгерді зерттеу сұрағына жауап іздейміз. Оқу мақсаты: нарықтық экономиканың өндірістік қатынастарға әсерін талдау, аграрлық секторды модернизациялау бағыттарын талдау, сыртқы сауданың экономикаға әсерін зерттеу, қазіргі кездегі Қазақстан халқының әлеуметтік жағдайын статистикалық мәліметтер негізінде талдау, Астананы жаңа Қазақстанның өркендеуінің нышаны ретінде айқындау. Бүгін біз сіздермен мынадай жаңа сөздермен таныс боламыз. Экономиканы ырықтандыру. Экономиканың нарықтық тетіктеріне мемлекеттік биліктің артық басқарушылық әсерінен босату үдерісі. Арнайы экономикалық аймақ. Қазақстан Республикасының қызметінің басымдық берілген түрлерін жүзеге асыруға арналған нақты белгіленген шекаралары бар арнайы құқықтық режим орнатылған арнайы экономикалық аймақ. Көлеңкелі экономика. Бұл құқыққа қайшы келетін, мемлекет есебіне кірмейтін экономикалық әрекет түрлері. Қаржылық несиелік жүйе. Бұл мемлекеттің қаржылық және несиелік саясатын қамтамасыз ететін жүйе. Экономикалық жаңғыру. Бұл еңбек жүктелісінің өсуі, өндірісі энергетикалық құралдарының, ғылымның өндірісті күшке айналуы мен өндірісті рационалды басқаруды дамытудың арқасында өндіріс үдерісін үдету. Эмиссия. Жаңа ақшаларды айналымға шығару. 1998 жылдан бастап Қазақстан 2030 стратегиясын кезеңмен жүзеге асыру басталды. Дәл осы кезеңде экономикалық басқарудың ең үздік әлемдік тәжірибесінің синтезін көрсеткен экономикалық дамуды ұлттық үлгісі қалыптасты. Қазақстан үкіметі экономикалық ахуалды жақсартуға бағытталған нәтижелі шаралар қолданды. Кіші және орта бизнесті дамыту жұмыстары жүргізілді. Экономиканың құлдырау қарқыны тоқтату мүмкіншілігі туды. Тіпті өсуіне де қол жеткізілді. Бағалар тұрақтана бастады. Инфляция деңгейі төмендеді. 1995-1998 жылдары республика экономикасында түбегейлі өзгерістер болды. Экономикада жеке сектордың үлесі айтарлықтай өсті. 1998 жылдың соңында экономиканың 90% жеке сектордың қолында болды. 1996 жылы жалпы ішкі өнім көлемінің құлдырауы тоқтатылды. 2000 жылға қарай жалпы ішкі өнім өсу көлемі 9,5%-ді құрады. 1997 жылы ақпанда Қазақстан Республикасының тікелей инвестицияларды мемлекеттік қолдау туралы заңы қабылданып, онда Қазақстан экономикасына тікелей шетелдік салымды ынталандыру үшін жеңілдік жүйесі кеңейту қарастырылды. Осының бәрі шетелдік инвестициялардың ағылуына ықпал етті. 1999 жылдан бастап инвесторлардың экономиканың шынайы секторына капитал салуының өсу қарқыны байқалды. 2001 жылдан Қазақстан тұрғындардың жан басына шаққанда инвестиция көлемі жағынан ТМД елдерінің ішінде бірінші орында және социалистік лагерь бойынша Венгриядан кейін екінші орында тұрды. 2000 жылы Қазақстан Республикасы 30-тан аса елмен инвестицияны қолдау және қорғау бойынша екі жақты келісім жасады. Мемлекетте шетелдің қатысуымен 1000-нан аса және үкіметтің шетел инвесторларының басқаруына берген 100-ден аса кәсіпорын жұмыс істеді. Шетелдік инвесторлардың инвестициясы ең алдымен мұнай-газ саласына тартылды. 2007 жылға қарай Қазақстанда инвестициялардың өсуі республиканың барлық аймақтарында байқалды. 1991 жылы елдегі банк реформасының басталуына негіз болған Қазақ КСР-ндегі банктер және банк жұмысын жүргізу туралы заң қабылданды. Республикалық мемлекеттік банк, облыстық басқармалары және бөлімшелері бар Қазақстан Республикасы ұлттық банкі болып қайта құрылды. 1993 жылы акционерлік коммерциялық банктер акционерлік банк, ал жинақ банкі Қазақстан Республикасы халық банкі болып қайта құрылды. Қазкоммерцбанк, Халық банк, АТФ банк, Банк Центр Кредит, Нұрбанк,
Тұран Әлем банк, Каспи банк, Альянс банк және тағы басқа банкты қызмет көрсету саласында жаңалықтар енгізумен айналысқан ірі банктер болды. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 20 жылдығынан кейін елдің жалпы ішкі өнімі 7,10%-ға өсті. Жан басына шаққанда жалпы ішкі өнім көлемі 11 мың доллардан асты. Индустриалды секторда 60 жаңа өндіріс жобалық қуатына ие болып, 2 миллиард долларға өнім шығарылды. Аграрлық секторды экспортта мүмкіншіліктері артты. Сыртқы сауда айналымы 126 миллиард долларды құрады. Өнімдерді әлемдік нарыққа экспорттау 88 миллиард долларды құрады. Қазақстан экономикасына тікелей 18 миллиард доллар шетелдік инвестиция тартылды. 2011 жылы Қазақстан Республикасының арнайы экономика аймақтар туралы заңы қабылданды. Арнайы экономика аймақтар заманауи өнімділігі жоғары, бәсекеге қабілетті өндірістерді жеделдете дамытуға, экономика саласы мен өңірлерге инвестициялар мен жаңа технологиялар тарту, сондай халықты еңбекпен тартуды көтеру мақсатында құрылады. Қазақстанда бірнеше арнайы экономика аймақтар табысты дамып келеді. Олардың қатарында Бурабай, Астана жаңа қала, Оңтүстік, Ақтау теңіз порты, Ақпараттық технологиялар паркі, Павлодар, Ұлттық индустриялық мұнай химия технопаркі деген секілді арнайы экономикалық аймақтар бар. Қазақстан 2000 жылдың ортасында бәсекеге қабілеттілік бойынша әлемдік рейтингте 61-ші орында болды. Ел дамуының көрсеткіші жалпы ұлттық табыс болып табылады. Әлемдік банк мәліметтер бойынша Қазақстан әлемде 55-ші орында. Осы көрсеткіш бойынша жан басына шаққанда Қазақстан табысы орташа мемлекеттер қатарына кірді. Қазақстандық көрсеткіштің ұлғаюы әлемдік орташа деңгейінің 80%-ын құрады. Интеграциялану үдерісінде Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруінің маңызы зор. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болуға 1996 жылы өтініш берген. Қазақстан бұл ұйымға 2015 жылы кірді. АҚШ пен Еуроодақ нарықтық экономикалық ел ретінде Қазақстанды мойындады. Мемлекет барынша аз мөлшерде араласатын экономиканың ашықтығына қол жеткізді. Сыртқы сауда ырықтандырылды, меншіктің 80% жекешелендірілді. Қазақстан 135 мемлекетпен сыртқы сауда байланысын орнатты. 2007 жылы әлем жаһандық қаржылық және экономикалық дағдарысқа ұшырады. Бұл үдеріс Қазақстанды да шарпыды. Үкімет халықаралық қаржылық және азық-түлік нарығындағы тұрақсыздықтың жағымсыз салдарын жақсарту үшін бірқатар шара қабылдады. Шағын және орта бизнестің іскерлік белсенділігіне қолдау көрсету, агроөнеркәсіптік кешенді дамыту және азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін мол қаржы бөлінді. Үлестік құрылыста салымдары бар азаматтарды баспанамен қамтамасыз ету үшін құрылыс жүргізушілерге екінші деңгейлік банктер арқылы қаржы бөлінді. Салық жүктемесі едәуір төмендетілді. 2000 жылдардың басындағы экономикалық тұрақтылық қалыптасқан кезеңдегі әлеуметтік саясатты жүргізуде түбірлі өзгерістер болды. 2001 жылы Қазақстан Республикасының мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек көрсету туралы заңы қабылданды. Республика үкіметі 2000-2002 жылдарға арналған жұмыс орнын құру жолымен жұмыстық деңгейін қысқартуды көздеген кедейшілікпен және жұмыссыздықпен күрес жөніндегі мемлекеттік бағдарламасын даярлады. Көптеген өңірде жұмыссыздық деңгейі төмендеді. Жұмысқа орналастырудың жоғары қарқыны Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарында және Алматы қаласында байқалды. Ауылдық жерлердегі халықтың жағдайы ауыр болып қала берді. Қалыптасқан жағдайды өзгерту мақсатында 2003-2005 жылдарды ауылдарды көтеру кезеңі деп жариялауға ұсыныс жасалып, арнайы мемлекеттік бағдарлама қабылданды. 2000 жылдардың орта шенінде Қазақстан Республикасында әлеуметтік реформаларды одан әрі тереңдетудің 2005-2007 жылдарға арналған бағдарламасы жасалып қабылданды. Зейнетақы мөлшері, шәкіртақы, жәрдемақы мен халыққа берілетін төлемақыларды кейбір түрлері өсті. 2009 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің дағдарыс арқылы жаңару мен дамуға атты Қазақстан халқына жолдауын жүзеге асыру үшін жол картасы мемлекеттік бағдарламасы жасалды.
жол картасы бағдарламасы шеңберінде Қазақстан Республикасы үкіметі жергілікті көлік жолдары құрылысы мен қайта жөндеу жұмыстарына қаржы бөлді. Жол картасының басты бағыттарының бірі аулаларды абаттандыру, көгалдандыру, спорт алаңқайларын жасау, жолдарды жөндеу болды. Жол картасы бағдарламасының әлеуметтік және дағдарысқа қарсы маңызы болды. Сонымен оқушылар, бүгінгі тақырыбымыз осы. Сіздерге мынадай сұрақтар. Өз өңірлеріндегі жол картасы мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыруына мысал келтіріңдер. Екіншіден, әлемдік экономика рейтингте Қазақстан қандай орын алады?